Маңғыстауда тұңғыш рет IT сыныптар ашылды. Санды Қазақстан бағдарламасының аясында заманауи сыныптар Түпқарағандағы мектеп-интернатта пайдалануға берілді. Әзірге ең алғыр 10 бала іріктелініп алынды. Олар енді веб-сайттар жасап, анимация дайындауды үйренеді. Сондай-ақ робототехника машықтарында меңгерет. Жалпы облыс бойынша 33 мектепте жаңа жоба жүзеге асырылмақ. Бұлақ көрсең көзін аш, ой ұшқырт, білімі терең 10 бала IT сыныптарының алғашқы қарлығаштары. Олар 3 модуль бойынша білім алады. Анимация, алгоритмдер мен веб-сайттар жасайды. IT саласын айтарлықтай жақсы білетін ұстаздары Абзал Бөрібай бұл бастама жаңаша ойлайтын ұрпақ қалыптастырады деп санайды. Үлкен үміт күтіп отырмын. Республика олимпиадада және бұйыртса әлемдік олимпиададан жүлделі орындар алса, мен үшін үлкен бақыт. Және де осына тастамай, соңына дейін алып Қазақстанға бір кішкене үлесін қосса, бізге сол бақыт қой. Озат 10 оқушының бірі Айбек Құтжан, тілге де техникаға да бірдей жүйрік. Қойған сұраққа мүдірмей жауап береді, ал бағдарлама жасау бойынша алдына жан салмайды. Ол роботтардың заманын туып, адам қажетсіз болып қалады дегенге сенбейді. Көбінесе балалық ертегі сияқты да, адамдардың орнын роботтар басады. Неге? Роботтарда ол бірінші адамдар қозғайды, адамдар программасын жазады, адамдар оны қолданады. Сол роботтардың арқасында біздер керісінше дамимыз. Керісінше біздің еңбек үлесіміз көбейеді. 2025 жылда осы 10 керек мамандықтың ішінде бірінші орында осы IT мамандығы тұр. Сондықтан да көп адамдар осы IT мамандығын таңдауда. IT сыныптар алғаш болып Түпқараған мектеп интернатында ашылуы жайдан жай емес. Мұнда мектеп интернет желісімен толық қамтылған. 2016 жылы ашылған мектептің директоры жаңалыққа жаны жақын басшылардың сойынан. Биылдан бастап енді оқушыларымыз осы жүйеге үйренгеннен кейін енді IT сыныбын ашу жоспарладық. Осы IT сыныбында да енді биылдан бастап жаз айында да бір ай осында оқушыларды олимпиадаға дайындап, программасын үйретіп, роботтарға қалай қосылады және мектептің веб-сайттары қалай дайындалады, соны анимация арқылы дайындауды үйретеміз. Облыс бойынша осындай 10 жоба іске асырылады. Алдағы уақытта 35 мектепте ашылады. Жоба 2020 жылға дейін жалғасады. Бүгін Түпқараған ауданынан бастаған болсақ, ертең күні бұл Қарағай ауданында жалғасады. Одан кейін әрі қарай Мұнайлы және Ақтау қаласында осы мамыр айының ішінде 4 сынып ашылу керек. Әлде де бұл жылдың соңына дейін бұл жоба әрі қарай жалғасады. Бірақ бұл тек 2018 жылы, 19-20 жылдарға тағы да жасалып қалған жобалар бар. Қазақстанның 1000 мектебінде IT сыныптары ел игілігіне жарамақ. 450 мың оқушы қамтылмақ. 8-ден 16 жас аралығындағы оқушыларға арналған IT сыныптары жұмыс нарығындағы тапшылықты жояды, дейді мамандар. Айсара Айтман, Амангелді Тұрахмет, Каспий ақпарат.